Бүгін премьер-министр Асқар Мамин бюджет ақшасын егер алмаған министр мен әкімдерге ескерту жасады. Өйткені шенеуніктер жыл басталмай жатып, қазына қаржысын ұқсат алмай жатыр. Қаржы министрдің айтуынша қаңтарда 55 миллиард теңге игерілмеген. Негізгі себептері конкурстық рәсімдерді ұзақ және уақытылы өткізбеу, орындалған жұмыстар актілерін уақытылы ұсынбау, қазынашылық органдарына тіркеуге шарттар мен қосымша келісімдерді кеш ұсыну. Бюджет ақшасын мақсатына қарай жұмсап үлгермегендердің тізімін Түркістан облысы бастап тұр. Мұнда 3 миллиард теңгеге жуық қаржы игерілмеген. Ал Нұр-Сұлтан қаласының әкімдігі 1 миллиард 600 миллион теңгені ұқсатпаған. Қазына қаржысының уақытылы жұмсалмағаны болмаса, жыл басынан бері еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуының көрсеткіші жаман емес. Қаңтарда жалпы ішкі өнімнің көрсеткіші 3,6%-ке өсіп, инвестиция көлемі де 3,1% артқан. Ал өнеркәсіп өндірісі 4,5% өскен. Премьер осы қарқыннан таймауға тапсырма берді. Осы жылға жоспарланған экономиканың өсу қарқын бірінші айдан бастап сақтау керек. Мемлекеттік органдар мен өңірлердің басшылары инвестициялар тарту, жұмыс орындары құру, шағын және орта бизнесті дамыту, еңбек өнімділігі мен халықтың нақты табысын арттыру бойынша жұмысты күшейту қажет.